Bugün spor sarayında short track'ten el чемпионатının açılışı öttü. Dövürlü dodağa 9 öngörden 100'den astam jasöspirim jinalıptı. Jarıs bastalmay turıp, kaz-katar titilgen katsuşu jas buınğa oblıstık dene şınıktıru jäne sport basqarmasının başısı Sergey Melyakov sätlilik tiledi. Short track sportunan mınday alkımdı jarıs solstık öngörde alğaş ret ötüp jatır. Bugünkü katsuşlarga sätlilik tilimin. Elimizdiñ namısın älemdik deñgeyde qorğaularıñızğa tilektespin. Ол қыздар 770 метр қашықтыққа дейін сырғанап жарысады. Мұзайдың шеберлерінің деңгейлері де әртүрлі. Мәселен, қызылордалық Нұрила Сезбекованың бұл спорт түрімен айналысып жүргеніне 2 жылдың ғана көлемі болған. Дегенмен ел бойынша қалаларды аралап үлгеріпті. Мен 2 рет Өскеменге барғанмын, 2 рет Алматыға бардым, 2 рет Астанаға бардым. Енді бұл бірінші рет барадым осы қалаға. Иә, қиын болды. Соңғы жағында қиын болып кетеді жүгірген кезде. Мен осы жарыстан не орын алатын сияқтымын деп ойдамын. Қызылордадан тағы да 9 бала келді. Бәсекелі сайысқа 22 солтүстік Қазақстанды қыз қатысып жатыр. Өңіріміздің намысын қорғаушылардың бірі Мария Шумакова. Менің бұл спортпен айналысып жүргеніме 4 жыл болды. Анамның ұсынысымен келдім. Өзіме Сырғанаған ұнайды, басқа қалаларға да барамыз. Осы жарысқа жаз бойы күнделікті дайындалдық. Мемлекеттік жаттықтырушы Азамат Алиевтің айтуынша жылдан жылға қатысушылар саны артып келеді. Осы жарыста жеңімпаз және жүлдегер болғандар ұлттық құрамаға еніп, халықаралық жарыстарға қатысуға мүмкіндік алады. Айта кететіндігі бұл жарыс осы өңірде шорт-трек спортынан алғашқы рет өтуде. Мен ойлаймын, осындай жарыстардың өтуі бұл спорттың сіздердің өңірлеріңізде дамуына үлкен үлесін қосады. Шорт-трек спортының осы өңірде ашылғанына 6 жыл болды. 2017 жылы алғаш рет ашылған болатын. Осы аздаған уақыттың ішінде көптеген Қазақстан Республикасы чемпиондары мен жүлдегерлері бар. Балалар жасында әрине, егер осы деңгейде, осы қарқында жақсы дами берсе, жалғастыра берсе, негізгі ұлттық құраманың резервтік құрамына ілігуге өтуіне үлкен мүмкіндік бар. 4 күнге созылатын жарыс жексенбі күні мәресіне жетеді. Ақжүніс Мұхатай, Александр Янсын, МТРК.